Бейбіт күнде ланкестердің қолынан қаза болған батырларымызға семейліктерде тағзым етті. Қыршынан қиылған отан қорғаушыларымыздың есімі мәңгі ұмытылмайды. Ерлік істері өскелең ұрпаққа үлгі дейді көпшілік. Қазір семейдегі меншікті тілшіміз Ержан Жақып бізбен тікелей байланыста. Ержан, сіз эфирдесіз. Саламат, бүгін семейде де қаралы күнге байланысты барлық мекемелерде мемлекеттік ту төмен түсірілді. Әр жерде қаралы жиындар өтіп жатыр. Жергілікті телеарналар, радиоларда ойын-сауық бағдарламалары доғарылған, көңіл көтеру кештері шаралар ұйымдастырылмайды. Шаһарда орналасқан 55-те-11 әскери бөлімінің сарбаздары да отан алдында борышын өтей жүріп опат болған ланкестердің қолынан қаза тапқан қатарластары Мадияр Қайсаров пен Айбат Амановты бір минут үнсіздікпен қаралы жиында еске алды. Олардың жақындары туған-туыстарына қайғырып көңіл айтамыз дейді. Жалпы елде болып жатқан ахуал көптеген отбасылар үшін және де біздің сарбаздар үшін өте ауыр соққы болды деп айтса да болады. Бүгінгі қаралы күнде барша сарбаздар бір минут үнсіздік жариялап өздерінің қайғысымен халықпен ортақтасып жатыр. Жалпы әр отбасыға өзімнің атынан және де осы 55-11 әскери бөлімінің атынан көңіл айтамын. Еліміздің күш құрылымдары күндемей түндемей әлі де қоғам қауіпсіздігін сақтауда қалтқысыз қызмет етіп келе жатыр. Соның нәтижесінде соңғы күндерде семейде қоғамдық саяси ахуал тұрақталған, халық қалыпты тұрмыс кешіп жатыр. Бізде қаралы күнге орай барша семей жұртшылығы абай елінің атынан отан алдында борышын өтей жүріп, ланкестердің қолынан қаза тапқан азаматтарымызға, олардың ата-аналарына қайғырып көңіл айтамыз. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Саламат, сөз кезегі өзіңде. Рахмет, Ержан.